Ал еліміздің бас қаласында жоспарланған мерекелік шаралардың барлығы өтпей қалды. Себебі дүлей дауыл мен жауын кешелі бері халықты біраз әбігерге салды. Күз ерте түсіп кетті. Елордалықтар жаздың соңғы күнін осылай сипаттады. Термометр бағамы 14-16 градусты көрсетіп тұр. Жайқалып тұрған жасыл жапырақтар жерге түскен. Қара суықтан гүлдер де солуға жақын. Айналадағы аласапран халықтың мерекелік көңіл күйіне әсер етпей қоймады. Мереке демекші бас шаһарда жоспарланған іс-шаралардың дені өткізілмеді. Қалалық саябақта өтетін үлкен мерекелік концертіміз Конституция күніне арналған. Негізі бұл концертте Маржан Арапбаева, Ринга тобы, Дос, тағы да басқа артистер келіп өзінің өнерін көрсету керек еді. Бірақ та бұл шара өткізілмей қалды. Желдің екпіні күшті болғаны соншалық ағаштардың бұтақтарын сындырған. Қазір қалада дауылдың салдары жойылуда. Айтпақша қатты желдің шатырларды жұлып әкетпегені қуантады. Бірақ еліміз үшін маңызды шараны тоқтатуға негіз болды. Бүгін Нұр-Сұлтан қаласында жастар жылының аясында және де ата заң күніне орайластырылған Қазақстан жастар фест спорттық фестивалі басталу керек болатын, алайда ауа райының қолайсыздығына байланысты аталған шара кейінге шегерілді. Дәл уақыты нақтыланған кезде біз бұқаралық ақпарат құралдарына хабарлайтын боламыз. Конституция күні әр қазақстандық үшін маңызды. Әлбетте, қатты жел жыртып кеткен мемлекеттік туды көру елордалықтардың жүрегін ауыртқаны сөзсіз. Ал синоптиктер күн райынын әлі де құбылатының болжап отыр. Мерей Мұратханқызы, Марат Диханбаев, Хабар 24.